зәр шығару жүйесі органа уринария қаннан зиянды организмге заттарды шығарып тастау қызметін атқарады және зәр шығару мүшелері органа уринария мынандай мүшелерден тұрады: бүйректен тұрады, несе бағардан тұрады, қуықтан тұрады және де қуықтан әрі қарай ол зәр шығару өзегінен тұратын болады. Жалпы зәр шығару жүйесі ол жұмыс жүйесімен өзара тығыз байланысқан болып табылады. Кейде сол үшін де несеп жұмыс жүйесі деп екеуін бірге қарастырады кейде. Яғни система урогениталис деп. Ал енді біз осының ішіндегі ең күрделі мүше бүйректің құрылысына тоқталамыз. Бүйрек рен, немесе грекше нефрос. Дәл осыдан оның қабынуы, яғни нефрит ауруы осыдан шыққан. Жұп экскреторлы мүше болып табылады. Бүйректің сыртқы пішіні үрме бұршақ тәріздес. Ер адамда оның ұзындығы 10-12 сантиметр, ені 5-6 сантиметр, қалыңдығы 3-4 сантиметр болады. Орташа салмағы бүйрек 120 граммды құрайды және түсі қою қызыл болады нормада. Бүйректің дөңес алдыңғы бетін ажыратамыз, фацис антериор және де осының артында тұрған артқы бетін ажыратамыз, фацис постериор. Дәл сол секілді оның жоғарғы шетін ажыратамыз, экстремитас суперior және төменгі шеті экстремитас инфериор. Дөңестеу келген латеральды жиегі марго латералис және ойыстау келген медиальды жиегі марго медиалисті ажыратамыз. Осы марго медиалисте орналасады бүйрек қақпасы, яғни хилиус реналис орналасады. Бүйрек қақпасын егер де біз екіге бөліп қарайтын болсақ, мінекей мынау бүйрек қақпасы хилиум ренале. Ол әрі қарай, яғни пелвис реналеге ұласатын болады. Бұл пелвис ренале, яғни бүйрек түбегі. Оның араларында қан тамыр нервтер жататын болады сонымен қатар. Және де әрі қарай ол пелвис ренале, әрі қарай бізде синус реналеге ұласатын болады қойнауларға. Олардың барлығында жеке құрылысын тоқтаған кезде ішкі құрылысында айтатын боламыз. Енді бірінші бүйректің топографиясына келетін болсақ. Бүйрек іш қуысының артқы қабырғасында омыртқа бағанасына көріп тұрғандарыңыздай бүйір қапталдарында 11-ші, 12-ші кеуде омыртқаларының маңынан бастау алып, бүйректі қалтада орналасатын мүше болып табылады. Оң бүйрек бізде бауырдың оң үлесі мен беттесіп орналасуына байланысты, мына сол бүйректен қарағанда 200 сантиметр жалпы төменірек орналасатын болады. Енді проксимальды ұшы, мінекей мынау оң бүйрек, мынау сол бүйрек. Көріп тұрғандарыңыздай мына жерде бізде бауыр жатады, сол үшін мынау төменірек орналасқан. Енді проксимальды ұшы, яғни экстремитас суперior 11-ші қабырғаның тұсына келеді. Ал дистальды ұшы экстремитас инфериор өте тұрақсыз, мына мықын сүйегінен 3-5 сантиметр қашықтықта жататын болады. Келесі енді бүйректің синтопиясына келетін болсақ. Мына жерден сиренеготопиясын көрулеріңізге болады, іш астар артық кеңістігінде орналасқан. Ал синтопиясына мынандай схема арқылы оқыған ыңғайлырақ. Яғни бірінші оң бүйрек және де сол бүйректі бірге бөліп қарастырамыз. Бірінші оң бүйрек, яғни мінекей мына жерден көрініп тұр, что мынау оң бүйрек. Жалпы екі бүйректе жоғарғы жағынан бүйрек үсті безімен шектесетін болады. Одан әрі қарай оң бүйректің алдыңғы беті бауырымен шектесетін болады.
Одан кейін алдыңғы бетінің төменгілеу жері бұл 12 елі шекпен шектеседі. Және төменгі жағында немен көлденең жиек шекпен шектесетін болады. Осындай бөліктері бар. Келесі сол бүйрек жоғарғы жағынан также бүйрек үсті безімен шектеседі, асқазанмен шектеседі, көк бауырымен шектеседі, ұйқы безімен шектеседі, және де аш шекпен шектеседі. Сонымен қатар тоқ шекпен де шектесетін бөлігі бар. Яғни мына жерде флексура коли синистрамен шектеседі. Енді бүйректің қабықтарына келетін болсақ, мінекей мынау іш астар арты кеңістігінде орналасқан бүйрек болып табылады. Ең бірінші бүйректің мына сыртқы беті фиброзды дәнекер тінмен жабылатын болады, яғни фиброзды қабығы. Оны капсула фиброза деп атайды. Қабық нормада бүйрек паренхимасынан жеңіл сыдырылып алып тасталатын болады. Келесі қабық ол майлы қабық, немесе оны капсула адипоза деп атаймыз. Мінекей мынау сарымен белгіленген 20-шы номерда бұл майлы қабық. Ол фиброзды қабықтың сыртында орналасады және майлы қабық бүйректің артқы беттерінде негізінен жақсы дамыған болып табылады. Және бүйрек майын корпус адипозум парареналины түзетін болады. Майлы қабығы қалыңдығы күрт азаюынан бүйрек қозғалмалы келеді, яғни оны кезбе бүйрек деп атаймыз. Осыдан біз мына майлы қабықтың бүйрекке фиксациялық аппарат, яғни оны бекітіп ұстап тұрушы қызметі бар екенін көреміз. Келесі бүйрек шандыры, мінекей бұл бүйрек шандыры фасция реналис. Екі бүйрекке де көріп тұрғандарыңыздай бірдей ортақ болып келеді. Енді ол майлы қабықтың сыртқы бетін жауады және де бүйрек алды табақша, мінекей мынау 3-ші номердегі және де мынау 17-ші номердегі бүйрек арты табақшасы болып екіге бөлінеді. Бүйрек шандырының бүйрек алды табағынан алдынан ол сол бүйректі, мінекей. Одан әрі қарай ол жаңағы бүйректің тамырларын, одан кейін құрсақты қолқаны, әрі қарай ол төменгі қосы венаны жабады, және де дәл осыдан, яғни омыртқаның алдыңғы бетінен айналып өтеді де, оң бүйрекке жететін болады. Сөйтіп, оң бүйрекке жетіп, артқы табақшамен өзара беттесетін болады. Ал мына артқы табақшасы жаңағы көрсетілген бөліктерде екі алдыңғы табақшасымен беттеседі және олар өз кезегінде мына омыртқа жотасының бүйір қапталына келіп аяқталатын болады, то есть бүйір бөлігіне бекиді. Бұл екі табақшаның негізінен төменгі ұштары байланыспайды. Бүйрек шандыры осы дәнекер тінді жіпшелер арқылы негізінен осы бүйрекпен байланысады және де осы бүйректің ең мықты фиксациялық аппараты болып табылады. Келесі енді біз сонымен қатар бүйректің жаңағы атап өткен фиксациялық аппараттарына тоқтала кетсек. Осы қалыпты жағдайда, яғни бір деңгейде ұстап тұру үшін бүйректі яғни келесідей бұлшықеттер қажет болып табылады. Яғни ол қандай бұлшықеттер? Бұл біріншіден мына белдің шаршы тәрізді бұлшықеті, мускулус квадратус люмборум. Одан кейін мына бел мықын бұлшықеті, мускулус псос майор. Осы екі бұлшықетке тәуелді болып келеді. Одан кейін іш қуысындағы қысымға тәуелді болып келеді. Одан кейін бүйректің аяқшалары, яғни мына бүйректен шығатын қан тамырлар, нервтер, осылардың бәрі несебағар, бұлар аяқшалары деп аталады. Вот осыларға тәуелді болып келеді. Және де бүйрек қабықтары,
мына атап өткен майлы қабық және де шандырлы қабыққа сонымен қатар ішкі мүшелермен тығыз байланысып орналасуына және де шастарды өткенде білесіздер олардың жаңағы гепатореналий деген сияқты дуоденореналий деген секілді мына бүйрекпен байламдар құрайды. Вот сол байламдар да осы бүйрекке фиксациялық аппарат болып табылады. Осындай көптеген фиксациялық аппараттарын айтып өттік, бірақ осы сонда да бүйректің тыныс алу кезінде 2 сантиметрден 5 сантиметрге дейін төмендеуі мүмкін. Ал енді бүйректің біз ішкі құрылысына келетін болсақ, бүйректі біз сагитальді кесіндісінде көруімізге болады, оның екі түрлі бөліктен бөлінетін. Мына бөлігін біз атаймыз оның қыртысты бөлігі деп, мінекей мынаның бәрі кортекс ренали деп аталады, қыртысты бөлігі және де ішкі мыйлық бөлігі медуля реналис деп аталады. Осындай екі бөліктен тұрады. Енді бірінші қыртыс заты кортекс реналис. Осы кортекс реналисте көптеген бүйрек денешіктері көптеп орналасатын болады. Сонымен қатар мына мыйлы затына қарай бағытталып орналасатын калиумна реналис болады осы қыртыс затына. Бұл мына мыйлы затының аралықтарына кіріп орналасатын қабат болып табылады. Сонымен қатар қыртыстың заттың тарамдалған бөліктерін ажыратамыз. Бұл мінекей рати медулярис деп аталады, немесе оны парс радиата деп атаймыз. Бұл тарамдалған бөлікте мыйлық затқа қарай бағытталатын негізінен жаңағы тік өзекшелер және де жинақтаушы түтікшенің бастапқы бөліктері осы жерлерде орналасатын негізінен. Қазір олардың барлығында нефронның құрылысын жеке талдаған кезде айта өтеміз. Және де осы жерлерде атап өткендей, яғни бүйрек денешіктері корпус клюм реналис өтеді. Яғни осы жерге дейін, яғни қан келеді и корпус клюм ренали арқылы қаннан зәрді бөліп алып отырады осы бүйрек денешіктері. Яғни зәрді түзу осы қыртыста басталатын от болуымыз керек. Келесі бүйректің мыйлы заты, мінекей медуля реналис. Бір бірінен яғни бүйрек бағаналары калиумна реналис арқылы өзара бөлінетін 10-15 пирамидадан тұрады. Сіздерге мына жерде тек бір ғана кесіндісін көрсетіп қана тұр, ал бірақ та бұндай пирамидалар бүйректе көптеп орналасады. Бұл пирамидаларды пирамидес реналис деп атаймыз. Мыйлы заттың немесе пирамиданың қыртыс затқа бағытталған негізі болады. Бұны базис пирамидис деп атайды. Және де бүйректің қойнауына қараған оның ұшы болады. Бұл бүртіктер түрінде көрінеді, сол үшін де бұл ұшын папилля реналис деп атаймыз. Бүйрек пирамидасының құрамында нефрон ілмегін құрайтын тік өзекшелері болады. Яғни жаңағы проксимальды және дистальды тік өзекшелер және де ген ілмегі көбінесе осы мыйлы затта жатады. Сонымен қатар әрі қарай дәл осы жинақтаушы түтік сонымен қатар осы мыйлы бөлік арқылы өтеді және де сол жинақтаушы түтіктің ең соңғы аймағында жаңағы тесіктер болады. Қазір сіздерге көрсетеміз, мінекей мынау жинақтаушы түтік болса ең соңғы аймағында осы мыйлы затты мына пирамиданың ұшында форамина папиллярия деп аталатын тесіктер болады. Вот сол форамина папиллярия торлы болып келеді да, тесік болғаннан кейін көптеген тесіктер орналасады. Вот сол үшін де оны мына аймақта торлы алаң деп атаймыз. Торлы алаң әрі қарай бізде калицис минорис және калицис майорис деп аталатын жаңағы тостағаншаларға келетін болады. Әрі қарай ол бүйректің түбегіне келеді. Оны қазір тағы да тоқталатын боламыз. Енді бүйректің жалпы ішкі құрылысы осы макроскопиялық түрде қарағанда.
Енді бүйректің сегменттік құрылысына келетін болсақ, жалпы бүйректе жаңағы бауырда біз 8 сегментті ажыраттық, ал бүйрек өкпеде 10 сегментті ажыраттық дегенде, ал енді бүйрекке келген кезде ода 5 сегмент бар. Бесеуі де екі бүйрекке де ортақ болып келеді. Бірінші сегментіміз, жоғарғы сегмент, сегментум супериус. Екіншісі сегментум антериус супериус, алдыңғы жоғарғы сегмент. Сегментум антериус инфериус, төменгі алдыңғы сегменті, және сегментум инфериус, төменгі сегмент. Сол секілді артқы бетінде тек бір ғана сегмент, сегментум пастериус бар. Дәл осы сегменттерге байланысты қан тамыр нервтердің бүйректің ішінде таралу ерекшеліктері болады. Оны ангиологияны және неврологияны өткен кезде жеке танысасыздар. Сонымен қатар екі енді бүйректің микроскопиялық көрінісіне келетін болсақ. Жалпы мінекей мынау шекара, бұл шекара екі мінекей мынау қыртысты зат пен милы затты бөліп тұрған шекара деп елестетейік. Қыртысты заттарында біз айттық бүйрек денешілігі, яғни корпус көлем реналия орналасады деп айтқан болатынбыз. Осы корпус көлем реналия бізде тұрады екен шумақтан, яғни гломерулюс, немесе оны малпеги шумағы деп атаймыз, және де шумлянский боумен капсуласынан тұрады. Капсула гломерули деп атайды немесе. Вот осы капсула гломерулида бізде арнайы өткізгіш тесіктер болады. Калий, натрий, АТФ-аза деп аталатын ферменттердің көмегімен қаннан АТФ энергиясын жұмсай отырып, дәл осы шумлянский боумен капсуласына, яғни мына түтікке қарай зәрді қаннан сіңіріп алып отыратын болады. Дәл осы түтіктен зәрге қарай сіңіріп, зәрді түтікке қарай сіңіріп алды, және де мынау капсула әрі қарай түтікке жалғасатын болады. Проксимальды еріндерілген түтікке. Немесе оны парс проксималис тубули нефрони деп атайтын болады. Ол әрі қарай төмен қарай бағытталады, және де проксимальды тік түтікшеге бағытталады. Ол милық затқа кірген, қарап тұрсаңыздар мінекей мынау проксимальды ерімді түтікше, ол милық затқа кіріп тұр, және де бір ілмек құрап жоғары көтеріледі. Мынау жоғары көтерілгендегі түтікті біз атаймыз дистальды тік түтікше. Осы проксимальды және дистальды тік түтікшелердің арасында жүретін ілмекті, түзілетін ілмекті біз айтамыз генле ілмегі деп атаймыз. Дистальды тік түтікше әрі қарай дистальды ерімделген түтікшеге ұласатын болады, яғни милық затқа бір келіп қайтадан айналып өтті нефрон денешігі. Осы дистальды ерімделген түтікше әрі қарай жинақтаушы түтікшеге ұласатын болады. Дәл осы жинақтаушы түтікше мінекей мынау жинақтаушы түтікше, мынау дистальды ерімделген түтікше. Осы жинақтаушы түтікше әрі қарай милық заттан, яғни төмен қарай келеді. Осы жерден, яғни мына нелері болады, мынау пирамида ғой, өздеріңіз біліп тұрған. Осының ішінде мынау зәр мына тесікке келетін болады. Осы тесік арқылы мына бүйрек түбегіне ашылады. Мінекей мына жерлердің барлығында зәр түзілді, және де мына жерден жинақтаушы түтік келіп ашылады. Осы жинақтаушы түтіктің келіп ашылатын жерін калицис минорис деп атаймыз. Ол әрі қарай пелвис реналиске ұласады, және несеп ағар арқылы сыртқа шығып кететін болады.
яғни сіздер осыны білу керексіздер. Бүйректің ең кіші бірлігі ол нефрон екен. Назарларыңызға рахмет.